Ал, достар, күшті, жағымды жаңалық, әсіресе шымкенттіктер үшін. Жасыл ипотека бойынша, егер де сіз үй кезегінде тұрған болсаңыз және де жыл выплата алып жатқан болсаңыз, онда сіздер үшін бұл жаңалық өте жақсы. Астана қаласына келмей, Шымкент қаласынан Модерн Сити деген тұрғын үй кешенінен үй алуыңызға болады. Егер де сіз үй кезегінде тұрған болсаңыз, онда сіз 7 пайызбен алуыңызға болады. Ал егер де сіз жыл выплата алып жатқан әскери адам болсаңыз, онда сіз 8 пайызбен алуыңызға болады сол тұрғын үй кешенінен. Ал мен ескеріп өтейін, егер де сіздің қалаңызда жасыл ипотека бойынша үй тапсырылып жатқан болса, онда сіз және де үй кезегінде тұрған болсаңыз, 7 пайызбен алуыңызға болады. Астана қаласы бойынша екі үйден алуыңызға болады. Қай жерде тұрған болсаңыз да, мейлі сіз үй кезегінде Шымкентте тұрған болсаңыз, Ақтөбе қаласында болсаңыз, Астана қаласына келіп, Бағыстан тұрғын үй кешенінен және Гранд Виктория тұрғын үй кешендерінен үй алуыңызға болады 7 пайызбен. Және де егер де жыл выплата алып жатқан әскери адам болсаңыз, онда 8 пайызбен алып кетуіңізге болады. Баршаларыңызға сәттілік және де маған тіркелуді ұмытпаңыз.